Александр Недовесов үлкен теннистен өтіп жатқан жарыстың ширек финалына шықты. Астана Open сериясындағы турнирдің жұптық сындағы алғашқы матчтар өтті. Қазақстанның ерлер құрамасының көшбасшысы Александр Недовесов Эквадор өкілі Гонсало Эскобармен бірге аргентиналық Себастьян Баес пен испаниялық Бернабе Сапата Миралеске қарсы ойнады. Бұл тартыста алғашқы жұптың мысы басып 6-3 есебімен жеңіске жетті. Олардың кезекті қарсыластары кейінірек анықталады. Қазақстандық теннисші өз елінде ойнау екесе жауапкершілікті талап ететінін айтады. Сондықтан тек жеңістен дәмелі. Кездесуден кейінгі баспасөз мәслихатында Александр Недовесов жұптарында көшбасшысының жоқтығын, екеуінің де тек өнер көрсетіп жүргенін атап өтті. Мне кажется, мы меняемся ролями. Мы можем подстраиваться под друг друга. Біз позицияларымызды оңай алмастыра аламыз. Бір-бірімізге жақсы бейімделіп алдық. Арамызда біреуіміз көшбасшымыз деп айта алмаймын. Біздің артықшылығымыз да осында деп білем. Бұны ойын барысында көруге болады. Басқа жұптар сында біреуі бірін қорғап жүру деген жоқ. Бір-бірімізді қолдап үндестікте жұмыс істейміз. Әрине, бұл ең алдымен жұбымызда орнаған сенімділіктің арқасы деп ойлаймын. Яғни, өзара түсіністігіміз жақсы. Одна из наших особенностей это то, что мы можем подстраиваться друг под друга.